Алматыдағы халықаралық әуежайда заңға бағынбаған шетелдіктер ұсталды. Нақтырақ айтқанда, Катар елінің азаматтары Қазақстанға қарай сирек кездесетін қырандарды заңсыз алып өтпек болған. Доха Алматы бағытымен ұшып келген олар 15 ағаш жәшікке салынған 29 балапан құсты әкелген екен. Бұл ақпаратты ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің баспасөз қызметі растап отыр. Бұдан бөлек өткен демалыс күндері ресейлік ешқандай құжатсыз Қазақстан арқылы 12 көгершінді өткізбек болған.